Алматы арнасын тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы, біз мерекелік шарылымды әрі қарай жалғастырамыз. Иә, жыл соңында болашаққа болжам жасайтын әдетіміз бар. Жақсы сөз жарым ырыс деп, келер күннен жақсылық күтеміз. Иә, бүгінде баршылында не болатынын болжап көреміз. Сол үшін студияға белгілі нумеролог Айгүл Түзелбайқызын шақырдық. Айгүл ханым, қайырлы таң. Жаңа жыл құтты болсын. Құтты болсын. Келіп жатқаныңыз ғой. Өте керемет. Таңнан тұрып, сіздермен қауышқаныма қуаныштымын. Тамаша, сізге көп көп рахмет осы күні жаңа жылда бізге келіп студиямызда қонақ болып жатқаныңызға. Енді бірінші сұрақ, келер жыл баршылында адамзат не күту керек? Баршаңызда келе жатқан көгілдір су барысы жаңа жылмен құттықтаймын. Рахмет. Бұл 2022 жылдың негізгі нумерологиялық саны 6. Бұл жылда жасырын жатқан 3-2 бар, білесіздер. Бұл үлкен күш-қуаттың белгісі. Бұл жыл негізі жауапкершіліктің мойнына алатын жыл. Және қаржыны тұрақтайтын, қаржыны жинақтайтын жыл. Сондықтан бұл жалқаулардың жылы емес. Жігерлі, қайратты, тәуекелшіл адамдардың жылы. Бар ойыңызға алған, көптен бері армандап жүрген іс-әрекеттеріңізді іс жүзіне асыратын жыл. Ауқымды проекттердің бастамасына өте қолайлы жыл. Сондықтан проекттер бастаңыз, құрылыс бастағыңыз келсе, дәл осы жылы бастауға болады. Бұл үлкен табысын алып келеді. Және демалыспенен еңбекті ұштастыра білу керек. Өз денеңізді, өзіңізді де зорықтырмауыңыз керексіз. Әйтпесе, денсаулығыңызға да үлкен зиян тигізуі мүмкін, оны да ескертетін жыл. Және бұл жыл айқай-шу, ұрыс жанжалда жақтырмайтын жыл. Ақшамен көтерілу жағында жақтырмайтын жыл. Сондықтан оны да еске ала отыру керек. Ең бұл жылдың жағымды жағы бұл отбасылық жыл. Отбасындағы қарым-қатынасты түзететін жыл. Әсіресе, жалғызілікті болып жүрген адамдардың сүйіктілерін кездестіретін жыл, қыздардың тұрмысқа шығатын, жігіттердің үйленетін, ал тұрмыстағы жандардың бала көтеріп, балалы болатын жыл. Сондықтан біз бар күш-жігерімізді осы отбасына арнауымыз керек. Тамаша, керемет. Қандай болжам, ә? Керемет. Шын мәнінде өте керемет. Енді нумерологиялық сенім бойынша жаңа жылды қалай қарсы алу керек? Жаңа жылды позитивпен қарсы алу керек. Менің нумерологиям басқа нумерологтарда сондай шығар, өзімдікін позитивті нумерология деп атайым. Қай уақытта болсын, тек жаңа жылда ғана емес, жыл бойына, өмір бойына адам өзін позитивке тәрбиелеу керек, позитивте ұстау керек. Сонда сіздің өміріңізде, ісіңізде барлығы да позитивте өтеді. Бәрінетке байланысты. Күнсайын, әр таң сайын таңғы студиямен осындай позитивті көңіл күймен таңды бастау керек сияқты. Дәл солай, дәл солай. Енді Айгүл ханым айтқан үшін нумерология сәйкес әр адамның өзіне тән цифр болады. Әрине. Жалпы осы баршылында қай цифрдің иелері жаңағы сақ болу керек, болмаса қайсылары алдығары ұмтылу керек деген сияқты. Бұл атап айтуға болмайды деп ойлайым. Өйткені, әрине, 6 санындағы 3-2-лер, және сәттілік саны 6 болатындарға сәттілігін көбірек береді деп ойлайым. Алайда, барлық санның өзінің сәтті кезеңдері бар, сәтсіз кезеңдері бар. Жылда 12 ай болса, 12 айдың әр кезеңі әртүрлі болып келеді. Оны жеке адамның өзіне ала отырып, есептеу керек, сөйтіп қана айталамыз, ол жалпылама айтуға болмайды. Бұл жол сізге сәтті, сізге сәтті емес деп айтуға болмайды. Сондықтан біз позитивте ұстауымыз керек өзімізді. Енді өткен жылы қазақ мәдениетінде өте көп жетістіктер болды. Енді осы келесі жылы қандай бір жетістіктер болады деп ойлайсыз? Мәдениет саласында, мысал айтым болса, Иманбек Грэмми алды, жаңағы Ернар Әмре, жаңағы Әлшер, олар қазір Голосқа қатысты. Әрбір өнер азаматы болсын, қай салада да жұмыс істемесін, тәуекелшіл адамдар. Жаңағы батыл, ержүрек, өжет адамдардың табысты болатыны айдан анық. Сондықтан әр қайсымыздың қолымыздан келетін. Атап айтуға болады, ол жерде де адамның ерекшелігі, мінез ерекшелігі көп мән береді. Сондықтан ешқандай, еш нәрседен жүрексінбеу керек. Ойыңызға алдыңыз ба, ниеттендіңіз ба, ниетіңізге, мақсатыңызға адал болыңыз.
соны діттеген мақсатыңызға көз қорқа қол батыр, көз жұму керекті, тек қана алға қарай жылжу керек. Сонда табыс сіздікі. Түсінікті. Енді табыс демекші, биылғы жыл табысты болу үшін не істеу керек? Табысты болу үшін ерінбеу керек. Ерінбеу керек. Көп ұйықтап алу керек. Еңбектену керек. Жалқаулардың жылы емес деп жаңа айтылды. Сондықтан тәуекелге бел буа біліңіз. Тәуекелсіз ештеңе өзіңіз. Есіміңізге. Тәуекелсіз ештеңе болмайды. Өте жақсы қойылған есім. Тәуекелдің жылы. Сіздің жылыңыз. Иә, керемет, тамаша. Құрметті көрермен, осының бәрін ескере жүріңіздер. Ал енді Айгүл ханым, өзіңізбен жаңа жылмен құттықтаймыз. Енді өзіңіздің де көрермен құттықтауыңызды тыңдағысы келіп тұр. Жалпы барша біздің қазір көріп отырған, Алматы арнасын көріп отырған көрерменге қайырлы таң деп осы бүгінгі мерекені құттықтап кетсеңіз. Қайырлы таң, құрметті халқым. Сіздерді келе жатқан көгілдір баршылмен тағы да құттықтаймын. Бұл жыл бізге тыныштығын алып келсін, бақытын алып келсін, болашағын алып келсін. Және әрбір ойлаған көптен іске асыра алмай жүрген армандарымыз орындала берсін. Ең бастысы бейбітшілік болсын, мынандай табиғат апаттарынан аман болайық. Қалғанның барлығы әрқайсымыздың өз қолымызда. Сондықтан барлықтарыңызға тек қана аманшылық, денсаулық, бақытты өмір тілеймін. Айтқаныңыз келсін Айгүл ханым, керемет, тамаша. Енді Айгүл ханым, әр келген қонақпен біз ойын ойнаймыз. Дәл қазір сізбен де ойын ойнауымыз келіп тұр. Қазір мынау көріп тұрсыз, мерекелік шұлықтар, ол шұлықтарда. Жалпы ойынның аты көріп кел, таңғы студия. Біз бір шұлықтан сұрақты алатын болсақ, сіз келесі екінші шұлықтан. Жауабы болады. Мінекей, Айгүл ханым, мынау сізге. Ішінен сіз таңдайсыз, бізде қызылшылық. Біз сұрақ қоямыз, бұл болжам, ал сіздің шылығыңызда жаңа осы сұраққа жауап дегенде. Олай болса, бірінісін бастайық. Жұлдыз көмектесе ғой. Ал, бар шылында кім 10 фильмге түседі дейді? Мінеке. Ал, кім түседі екен? Бісімілекен, кім түседі екен? Жан Байжанбаев. Жан, құтты болсын. Тамаша. Өте керемет. Сәтті жыл болатын болды. Жан Мұрзаға. Баршылында кім хит ән жазады? Так. Жұлдыз ба, перизат ба? Ал, бісімілі кім екен? Сүйтсе, Жұлдыз Өмірғали. Керемет, болжамның бәрі дұрыс келіп жатыр, я? Бізден ғанарарды өсір жүрсеніз, сүйте. Мен хит ән жазам деп. Жоқ, оны қойшы, екінші сұраққа Жанбай шығып атса қызық болар еді сөздерді. Ал, келесі. Келесі сұрақ көрек. Баршылында кім Түркиядан үй сатып алады дейді? Ал керек болса. Ал кім? Төреғали Төрәлі. Құтты болсын. Әзіл шыны аралас, бірақ болжам жақсы сияқты, е? Өте. Дәл келді бұл, дәл түсіп жатыр. Соңғы сұрақ, бар шылында кім шетелде демалады? Негіз Бауыржан шетелде демалғысы келіп жүрген, қазір Бауыржан алсаңыз, Бауыржан үшін керемет болжам. Бауыржан шықауы. Сөйтсек, Иманбек! Тамаша, енді Иманбек әрине көп жұмыс істейді. Сұрақтарымыз әлде бар екен. Бар шылында кім Оскар алады дейді? Мә, Леонардо Ди Каприо алып қойды, енді білмейм кім алатын. Сүйтсе, тәуекел мүслім дейді. Тамаша. Күшті, Айгүл ханым, күшті болжам, күшті тардады екенсіз. Мен қолым негізі. Ал, келесі, бар шылында кім жүлделі болады? Перизат ба, Жұлдыз ба? Ал, Қайрат Нұртас. Және де бүгін бізге хабарласқан көрермен міндетті түрде жүлделі болады. Әрине, міндет түрде. Ол мүмкіндікті кетіріп алмаңыздар, дұрыс жауап берсеңіздер, бізден сыйлық аласыздар. Тамаша, енді Айгүл ханым, сізге көп-көп рахмет, студиямыз келіп. Жаңағы сұхбат жүргізгеніңізге, біз әрине сізді құрғол жібере алмаймыз. Мына таңғы студия арнасының бағдарламасының ұжымының атынан мінекей гүл және жаңа жылдық символ барыс. Мінекей, сізге сіздің де жылыңыз сәтті өтсін. Сіздерге тек қана жақсылық тілейміз. Енді әрдайым студиямызды күтеміз. Рахмет, рахмет. Тамаша.